Қайырлы кеш, эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Айгүлін Шубайқызы. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Өткен жылы облыс бойынша 624 жер телімі мемлекет қорына қайтарылды. Ал сапасыз құрылысқа қатысты заң бұзғандарға айыппұл салынды. Благодар ауылдық округының әкімі Қызылжар тұрғындарына өткен жылдың есебін берді. Алдағы жоспарлармен бөлісті. Толығырақ жаңалықтар барысында. Бүгін Ақкемер ауылында селолық округтың әкімі Рахат Ибрашев халық алдында есеп берді. Халық алдында берген есебінде нендей мәселелер айтылды, және қандай міндеттер тұр. Толығырақ жаңалықтарымызда. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев «Восход Ариэль» компаниясының басшыларымен кездесті. Олардың қатарында «Восход Ариэль», «Восход Хром», «Илмадан Холдинг» серіктестіктерінің бас директоры Альп Малазгерт, және компаниялардың жобалар бойынша бас директорының орынбасы Реджеп Юнал, серіктестіктер директоры Серік Ибатов болды. Кездесуге сондай-ақ облыс әкімінің орынбасары Қайрат Бекенов, Хромтауданның әкімі Аманғали Бердалин қатысты. Бердібек Сапарбаев компанияның әлеуметтік жағынан беріп отырған қолдауларын атап өтті. Жалақы беруден ешқандай мәселе жоқ, қарыз жоқ. Ұжымдық келісім шартты толығыменен орындап жатыр. Біздің анау Оңғар, Дон деген ауылдағы мектептерді жөндеуге 90 миллионнан астам қаржы бөлді деңге. Содан кейін мынау 25 жылдықтың алдында, жаңа өзіңіз айтқандай, біз айтқанбыз мына нашар тұратын көп балалы жанұяларға көмектесу керек деп. Жалпы ең негізгісі адамдар қысқарған жоқ. Биылғы жылғыдай да жоспар бар. Өңір басшысы сондай-ақ инвесторға әлеуметтік жауапкершілік саласы бойынша Хромтау қаласында мәдениет орталығын салуға ықпал ету жөнінде ұсыныс жасады. Альп Малазгерт бұл жобаны негізінен мақұлдайтын, өздерінің басшылығы тарапынан қаралатынын айтты. Жалпы кездесу барысында Хромтау қаласын бірігіп көтеру мәселесі қозғалды. 2016 жылы облыс бойынша 624 жер телімі ерікті түрде мемлекетке қайтарылды. Қала мен аудандарда құрылған арнайы жұмыс тобының көмегімен мәжбүрлі түрде қайтарылған жер телімдері де бар. Ал өткен жылы құрылыс қызметінің сапасын бақылау мақсатында жоспардан тыс 190 тексеру жүргізіліп, нәтижесінде заң бұзғандарға айыппұл салынды. Пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлерді мемлекетке қайтару жұмыстары әлі де жүргізілуде. Арнайы жұмыс тобының көмегімен өткен жылдың өзінде 580 мың гектар жер ерік түрде мемлекетке қайтарылды. Оның ішінде егіске жарамды жер аумағы 91679 гектарды құраса, 22 мыңы тыңайтылған жерлер. Шабындық жердің көлемі 5365, жайылымға арналған жерлер 478 мың гектардан асты. Мәжбүрлі түрде қайтарылған жер телімдер де бар. Бұл үшін басқарма мамандары облыстық прокуратура және жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесіп заң шеңберінде жұмыс жүргізді. Жергілікті комиссия мүшелері 2015 жылы 118, 2016 жылы 239 учаскеге қайтару жөнінде нұсқама берді. Оның ішінде ісі сотқа жіберілгендер де бар. Біз енді 32 материалды сотқа жібердік. Екі осы август айынан бері былтырғы жылы тек қана бір іс соттан өтсе, биылғы жылы 12 біздің талап арызымыз сотта қанағаттанды. Сонымен қатар қазір 9 іс бойынша сот қанағаттандырмайды. Біз бірақ апелляциялық көктемгі егістің басталуына азғана уақыт қалды деген облыс әкімі ауыл шаруашылық басқармасына биыл егістік жерлердің көлемін 91 мың гектарға жеткізуді тапсырды. Сондай-ақ жайылымдық және шабындық жерлерді көбейтіп, мал басын арттыруда басты мақсат. Шабындық. Енді көп емес, бәрібір. Халықпен кездескенде халық айтады. Сіз дейді, малдың басын көбейт дейсіз. Біріншіден менің керек малды жаятын жайылымым жоқ дейді. Екіншіден шөпті оратын шабындығым жоқ дейді. Сонда айтыңыз, мына қарасайсыз ғой. Мына жайылым 478 мың гектар. Бұл деген енді көп жер ғой. Иә. Вот, оны енді бөліп, тағы да жаңағыдай бар. Ауданның әкімі сол аудандағы жер қатынастар бөлімі жұмыс істеу керек. Кім сұраған жайылымды? Кім малды көбейткісі келеді, соның жайылымы жоқ. Соларға беру керек. Болды. Осы жиында облыстың құрылыс саласы туралы да айтылды. 2016 жылы Ақтөбеде құрылыс қызметінің сапасын бақылау мақсатында жоспардан тыс 190 тексеру жүргізілген. Нәтижесінде 108 субъект әкімшілік жауапқа тартылып, 21 миллион теңге айыппұл салынды. Облыстық сәулет құрылыс бақылау басқармасының басшысы Бердияр Пірімбетовтің айтуынша, өңірде жылына 40-50 миллиард теңгенің құрылысы жүргізіледі екен. Есептегенде салынған айыппұл көлемінің тым аз екені анық. Басқарма басшысы шағын және орта бизнесті тексеруге рұқсат жоқ екенін айтты. Гостиничный комплекс, бұған
полностью қарап шықтық, проверка аштық, проверкіміз жаптық, бүкіл фундаментінен бастап, технически обследование жасап шықтым, бүкіл колонсы, бүкіл өлшіп шықтық. Сапасы жақсы, олар енді 17-ші саламыз деп атыр. Айыппұлын салдым енді, оған басқа құзырым болмайды. 2016 жылы өңірде құрылыс монтаж жұмыстарының басталған туралы 806 хабарлама келді. Тексеру барысында 29 субъектінің ісі мамандандырылған әкімшілік соттың қарауына жіберіліп, айыппұл салынды. 3 миллион 361 мың теңге өндірілді. Жауапты мамандардың жұмысына көңілі толмаған облыс әкімі мардымсыз жүргізілген істі жарты жылдың ішінде ретке келтіру керек деп міндеттеді. Каждый объектіні жаңа айттым. Бақылау аштым, сотқа жібердім, бүйттім, бүйттім. Мына бірінші жартыжылдықта осының бәрін қалпына келтіруіміз керек. Егер қалпына келтірмесең, онда басыңмен жауап білесің. Аудандармен де жұмыс жаса, аудандармен жұмыс жасамаса, ол болмайды. Қаланың өзін қатырмай жатсың, аудандар кем болады. Мақсат айыппұл салып, істі сот қарауына жіберу емес. Осылай деген өңір басшысы елдің кейбір облыстарында көпқабатты үйлерді сапасыз салып, кейін апаттық жағдайға ұшырағандарын мысал етті. Және бұл жағдай өңірде қайталанбас үшін құрылыс жұмыстарына бақылауды күшейтіп, тексеру жұмыстарын жандандыруды тапсырды. Райгүлен Жұбайқызы, Самат Қалекенов, Қазақстан, Ақтөбе. Мұғалжар ауданының Ақкемер ауылына интернат, Елек ауылына мектеп салу керек. Көтібар Көктөбе көтерме жолдармен Ақкемерге апаратын жолға жөндеу жүргізілу қажет. Бұл қажеттіліктердің барлығы Ақкемер ауылдық округінің әкімі Рахат Ибрашевтың тұрғындар алдындағы есеп беру кездесуінде айтылды. Толығырақ Әле Оразайдың бейнематериалында. Бүгінгі ауыл әкімінің есеп беру жиынына тұрғындар көп жиналды. Селолық округтың басшысы Рахат Ибрашевтың мәлімдеуінше, орталықтан өзге Елек, Жарық, Ақкемер сынды 5 елді мекен бар. Онда тұрғын саны 3280-нен асады. 31 шаруа қожалығы бар, оның екеуі егін салумен айналысады. Ауыл шаруашылығын дамыту жұмыстары жоспарға сай орындалып келеді. Мал шаруашылығын айналысатын ауыл шаруашылық құрылымдары мен жеке тұрғындар арасында 4000 бас қара-қара 15400 қой ешкі, 638 бас жылқы, 38 бас түйе өсірілуде. Бау-бақша және көкөніс егуге 65 мың гектар және қысқы мал азығын дайындау шабындық шу шалуға 1200 гектар жер көлемі ауыл тұрғындарына берілді. Селолық округтің басшысы келтірген деректерді және алға қойған міндеттер жайын тыңдап болған соң әдеттегідей сөз кезегі ауыл тұрғындарына берілді. Олар өздерін толғандырған сұрақтарын қойды. Жергілікті мәселенің бірі Елек елді мекеніне қатысты. Ауыл мен Қандағаш қаласы аралығында көлік қатынасы реттелсе, сондай-ақ балабақша ашылса дейді ауыл тұрғындары. Детсад керек біздің ауылға, Елек поселкесі. Ол негізі аудандық білім бөліміне ұсыныс түсті. Амандық болса 2018-де Елек елді мекенінде салынбағанмен балабақша ашылады. Ауылда туған жерге тағзым акциясы белсенді жүргізілуде. Ауыл түлектерінің ішінен шыққан кәсіпкерлер туған еліне қамқорлық көрсетіп жатыр. Мәселен, Ақкемер ауылындағы саябақты абаттандыру жұмысына осы жердің түлектері 800 мың теңге қаржы бөлген. Ауылға дипломмен бағдарламасы да сәтті жүзеге асып келеді. Таңдаулар мен ұсыныстардың көптігіне қарамастан, еңбек жолымды өз ата мекенімде, соның ішінде ауылдық мекенде бастағаныма еш өкінбеймін. Менің алдыма қойған мақсатым шәкірттердің оқуға деген ынтасын арттырып, білімді, ізденімпаз, талапты азамат етіп тәрбиелеу. Сондай-ақ ұстаз деген ұлы есімге лайық болу. Терең судың пайдасымен қатар залалы да бар. Одан сақтану үшін шәкірттерді еркін жүзе білуге үйрету менің басты міндетім деп білемін. Ақкемер ауылында газ, жарық мәселесі жоқ. Тұрғындар ауыз сумен қамтамасыз етілген, әр үйге орталықтандырылған жел арқылы су құбыры кіріп тұр. Соңғы жылдары ана мен бала өлімі тіркелмеген діни ахуалда тұрақты. Мұны ауыл басшысы өңірдегі ақсақалдар кеңесінің белсенді жұмыс жасауымен байланыстырады. Кеңес құрамында кәсіпқой емес медиаторлар да бар. Олар ауыл арасындағы кикілжің дау-дамайды сотқа дейін жеткізбей, екі тарапты өзара бітімге келтірумен айналысады. Бұл жастарды тәрбиелеудегі маңызды бір қадам дейді. Ауылдың үлкені Жалет Садықов тұрғындарға айтқан төрелігі үшін ақсақал ақы талап етіп көрмеген. 20 жылдың аясында бізде түрмеге кеткен ешкім жоқ. Осының барлығы біздің берген тәрбиеміз деп ойлаймын. Бірлесіп жұмыс істейміз. Бізде ауылдық участковый кез келген жаңағы тәртіп бұзушыларды келісім бойынша өздігінен алып кеттейді. Әуелі бізге алып келеді, біз сосын үлкен тәрбие береміз. Мына ақсақалдарды жинаймын,
соның алдында тәрбие жөнінен сөз істейміз. Есеп беру жиын аясында келушілер үшін де көрме ұйымдастырылды. Оған ауыл тұрғындарының қолөнер бұйымдары мен шеберлердің қолдарынан жасалған дүниелер қойылған. Ауылда қолөнер шеберлеріне қолдау білдіріледі. 6 адам шағын несие алып, 9 адам тұрақты жұмысқа орналасқан. Өткен жылы 53 адам тұрақты жұмысқа тұрып, 18 адам қоғамдық іске жұмылдырылды. Ақкемер ауылында жұмыссыздықпен күрес мәселесі оң жолға қойылған. Бүгінгі күні бұл елді мекенде 500-ге жоқ шаңырақ бар, 1800-ден аса адам тұрады. Ал жұмыссыз ретінде 2 адам тіркелген. Алия Оразай, Арман Досмағанбетов, Қазақстан, Ақтөбе. Ал қызыл жарлық балалар көрші ауылдардағы балабақшаға баруға мәжбүр. Өйткен ауылда балабақша жоқ. Қоғамдық көліктердің қатынауы қиын. Осындай мәселелер қаузалған жайын қызыл жар ауылындағы орта мектепте өтті. Бүгін Благодар ауылдық округінің әкімі де тұрғындармен кездесіп, олардың арыз шағымын, ұсыныс тілектерін тыңдады. Қызылжар ауылында 300 орындық мектеп бар, 10 жылдық тарихы бар, білім ордасы ескірген. Ғимарат көлемі оқушы санына сәйкес емес. Сондықтан жаңа мектеп салынбаса, оқушылар алдағы уақытта 3 ауысымен оқуға мәжбүр. Сондай-ақ тұрғындар балабақшаның жоқтығында мәселе етіп төтесінен қойды. Енді бұл жаққа садик керек. Осы ауылдың балдары таң атпай үсіп жаурап, өзімнің немерем пока жоқ, енді болады болашақта, бірақ балдарды аяйым. Анау шығасын садиктерге тасиды, анау Желянкінің Канешкісінде бар садик, соларға осы яқтың балдары барады. Садик яқтың қар, сондықтан әйдік садик керек. Тұрғындардың сауалы жауапсыз қалмады. Ауыл басшылығы биыл 2 балабақшаға жер учаскесі бөлініп, қаржы қарастырылып, құжаттар дайындалып жатқандығын тілге тиек етті. Жаңа мектепте бой көтереді. 2017 жылы бізде мына балабақшаға, 2 балабақшасына 1,158 гектар жер телімі бөлініп, оған екі аукционнан конкурс жарияланды. Оған мына жеке кәсіпкер, мемлекеттік жеке кәсіпкер әріптестік бағдарламасы аясында кім балабақша саламын деушілер болса, сондай ниет білдіргендер оларға осы бағдарламаның арқылы бізге мынекі тұрғындарға сондай 2 бір балабақша салатын жолы бар. Ауылға тағы да жаңа мектептің құрылысына құрылысты монтаж жұмыстар жасалмақ осы алдағы жылдар. Қызыл жарлықтардың сондай ақ ауыл ішінде аумағы жыл санап кеңейіп бара жатқан қорымның жағдайы алаңдатады. Олар қорымды қоршау керек деп мәселе көтерді. Бұл әрі мектепке барар жолда болғандықтан көшеде жарықтандырылуы керек. Басты мәселе мына там мәселесі. Бізде деген уже аумағы кеңейіп, күннен күнге кеңейіп барады. Балалар жүретін жер мысалы, ол жерде қоршауға алуға болмай ма екен? Сол мәселені қараса, округ бойынша 18 зират анықталды. Округ бойынша оның 12-сі мұсылмандар, 6-уы христиан. Енді осы мына Қызылжар ауылындағы мұсылмандар да христиан зиратында толық жауға мінекей уақыты келді. Енді біздер қазір осы күндері біз мына 18 зиратқа жер актілерін мемлекеттік рәсімдеп жатырмыз. Одан кейін жаңағы техникалық паспортын дайындап, сосын мына қоршауға қаражат көзін анықталған бойда қоршау жұмыстарын жүргізетін боламыз. 2700-дей тұрғыны бар ауылда дәрігерлік амбулатория бар. Көшелері олардың жарықтандырылуы талапқа сай жөнделген. Биыл да бұл іс жалғасын таппақ. Ең маңыздысы Қызылжар 1-2 ауылдарын қаланың ескі бөлігімен жалғайтын ірі жол құрылысы басталады. Қызылжар 1-2 жаңа құрылыс аудандарын ауылдың ескі бөлігімен, Қызылжардың ескі бөлігімен қосатын үлкен жолды басталып кетті. Бұл ауыспалы нысан 190 миллион сметалық құнымен 90 миллиондайын былтырғы 2016 жылы игерілді. Енді биыл 2017 жылы пайдалануға тапсырылатын болады. Бұл жолдың бір маңыздылығы біздің мына мектепке оқушы балаларды тасымалдауға бұл жол өте көп маңызы бар. Есептік кездесу барысында тұрғындар жасалып жатқан игі істерге де алғыстарын білдірді. Айтып өтер тағы бір жайт, Благодар ауылдық округ әкімінің Кеңес Нокин және Украинка ауылдарының тұрғындарымен кездесуі 23 қаңтарға жоспарланған. Гүлбағда Қайратқызы, Мерлан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе. 2016 жылы Ақтөбе облысында 60600 шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі тіркелді. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 4,5%-ға көп. Нақтырақ айтқанда шағын және орта бизнес нысандарының саны 1,5 есеге көбейді. Ал осы салада жұмыс жасайтындар саны 130300 адам. Шағын және орта кәсіпкерлік бағытында жасалған жұмыс, өндірілген өнім және көрсетілген қызметтер қаражатқа шаққанда 457 миллиард 900 миллион теңгеге шықты. Немесе 15% артқан. Жалпы облыстың шағын және орта кәсіпкерлік саласында ілгерілеушілік бар. Тұрғындарды жұмыспен қамту жоспарында орындауға оң ықпалын тигізуде.
Ал өңірлік кәсіпкерлер палатасы 2016 жылы 227 кәсіпкердің құқығын қорғады. Айта кеткен жөн, барлығы 340 бизнес иесінен өтініш түскен болатын. Бұл 2015 жылмен салыстырғанда 35% артық. Жыл сайын бизнес иелеріне қолдау артып, олардың құқығын қорғау мақсатында жұмыстар жүйелене түсті. Бүгінде палатаға өз ұсыныс тілектерімен келетін кәсіпкерлердің қатары артты. Ал олардың пікірлерін тыңдап, шағымдарына қатысты дер кезінде шара қолдануды палата өз мойнына алды. Әкімшілік кедергілерді жоюда бірқатар жұмыстар атқарылды. Мұның бір ғана мысалы құрылыс нормаларына қатысты ұсыныстарды енгізді. Бұның нәтижесінде кәсіпкерлер үшін жеке инвестиция есебінен салынған үйлерді пайдалануға беру кезіндегі кедергілерді жойды. Жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Баспанадан үміткерлер үшін жағымды жаңалық. Ақпанның бірінен Қазақстанның ипотекалық компаниясы арқылы пәтерлерге құжаттар қабылданады. Учаскелік инспекторлар арнайы рейд ұйымдастырды. Алғашқы рейд қорытындысында қылмыс жиі тіркелген 15 көп қабатты үй анықталды. Нұр Отан партиясының Ақтөбе қалалық филиалында қоғамдық қабылдау ұйымдастырылып, тұрғындардың арыз шағымдары тыңдалды. Партияның қалалық филиалы жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-әрекеттер жөніндегі қоғамдық кеңестің төрағасы Мария Тәжібаева кейбір заңдарға қатысты құқықтық кеңес берді. Қабылдауға тұрғындар негізінен жұмыстан заңсыз шығарылу, жер мәселесі мен құқық қорғау органдарының жұмысына қатысты шағым айта келді. Нәтижесі бар қабылдаудың. Мәселе болғанда алдында енді жер мәселелерін қазір шамалы азайып келе жатыр дегенменен. Үй мәселесі бар, жұмысқа кіру мәселесі, но кейде айтып кету керек, кейде ата-аналары келеді. Ана балдар регистр болса да, кәмелетке жас толған, өздерінше ата-аналары санайды, но заңсыз шығарған қызметтен деп. Сондай мәселелер болады. Жұмыс бабында жұмысқа кіру жағына, енді қолдан келсе әйтеуір жәрдем береміз, жұмысқа кіргіземіз. Заңсыз жағдайда әрине прокуратура өзінің шарасын қолданады, прокурорлық шарасын. Баспанадан үміткерлер үшін жағымды жаңалық бар. Ақпанның бірінен Қазақстанның ипотекалық компаниясы арқылы пәтерлерге құжаттар қабылданады. Баспананы жалға алып, кейін бөліп төлеу жолымен толық төлеуге болады. 60 пәтер Набережная көшесінің бойындағы нөмірі 3-ші үйдің Д корпусынан беріледі. Айта кету керек, құжаттар ЕГОВ портал арқылы электрондық цифрлық қолтаңбамен электрондық форматта қабылданады. Өткен жылы Ақтөбеде Қазақстанның ипотекалық компаниясы желісі бойынша 1000-нан астам пәтер берілген болатын. Кезектегі тұрған азаматтардың арасында Қазақстанский ипотечный компания бойынша жаңа қабылдау басталып жатыр. Бірімен 7-ші ақпан аралығында ЕГОВ порталы арқылы электронды түрде арыз қабылданады. Бұл бір және екі бөлмелі пәтерлер, жалпы саны 60, Набережный көшесінде үй орналасқан. Бұл пәтерлер сатып алу құқығымен жалдамалы түрде беріледі. Сондықтан да кезектегі тұрған азаматтар осы бағдарламаға қатыса алады. Ал қазір баспанаға кезектегілерден тұрғын үй жинақ банк желісі бойынша құжаттар қабылданып жатыр. Қаңтардың 17-сінде басталған шара қаңтардың 25-сіне дейін созылады. 78 пәтер Нұр Ақтөбе шағын ауданынан нөмірі 18-ші, 36-шы және 38-ші үйлерден беріледі. Құжат қабылдау шарасының қосымша ұйымдастырылуына кейбір үміткерлердің төлем қабілетін растай алмағаны себеп болған. Учаскелік инспекторлар арнайы рейд ұйымдастырып, үйлерді аулаларды тексеруде. Мұндағы мақсат қылмыстың алдын алумен қатар жұмыссыздарды, сансыз пәтер жалдап тұрғандар санын анықтау. Алғашқы рейд қорытындысында қала бойынша қылмыс жиі тіркелген 15 көп қабатты үйдің аулалары анықталды. Здравствуйте! Участковый инспектор беспокоит вас. Полиция қызметкерлері осылай үйді пәтерлерді жекедара аралап тексеріп жүр. Сонымен қатар жақында күшіне енген уақытша тіркеу туралы заңның талаптарын түсіндіруде. Қаңтардан бастап 2017 жылдың тұрғылықты жер бойынша тіркеуге тұру туралы жүргізу мәселелерін түсіндіріп жүрміз. Сол себепті әрбір пәтерде тұрғылықты адамдарға түсіндіріп жұмыстарын жүргізіп жатырмыз.
Тәртіп сақшыларының айтуынша, соңғы кездер ұсақ қылмыстан артқан. Әсіресе ұрлық-қарлық көп тіркелуде. Пәтерге түсу, аулада тұрған көлікті тонау оқиғалары жиілеп кеткен. Қылмыс көп тіркелген 15 көпқабатты үйдің аулалары бойынша профилактикалық іс-шаралар жүргізіліп жатыр. Полиция қызметкерлерімен бірге салық органдарының және жұмыспен қамту орталығының мамандары да бұл іске тартылды. Пәтерлерді жалдаушылар анықталды. Яғни оларға әрқайсына жаңа актілер толтырылып, олар әрмен қатар салық басқармасына жолданды. Сонымен қатар осы ауларда яғни жұмыссыздарды жою мақсатында осы мына біздің қаладағы жұмыспен қамту орта бөліміне жаңағы тізіммен жолданды. Яғни ол бойынша жұмыстар жүргізілді. Алдын алу шаралары нәтижесінде 60-қа жуық жұмыссыз адам анықталып, олардың тізімі жұмыспен қамту орталығына жіберілді. Енді оларды тұрақты немесе уақытша жұмыспен қамту мәселесі де шешіледі. Венера Серғазина, Мержан Аманжолов, Қазақстан, Ақтөбе. Қала көшелерінен қаңғыбас иттер ауланады. Жыл сайын бұл шараны қыс айларында жүргізетін жауаптылар биыл да іске кірісті. Жыл басталғалы бір айда 300 ит атылды. Былтыр қала бойынша 5 мыңдай иесі иттің көзі жойылған болатын. Қаңғыбас иттерді аулаумен қалалық ветеринарлық станцияның 5 бригадасы айналысады. Әр бригадада 2-3 адамнан бар. Мамандары бұл әрине аз дейді. Жағдайды пайдаланып, мен осы бұл бригадалар бізге қазір аз болып тұр. Осы уақытта ит аулаушыларды жұмысқа қабылдап жатырмыз. Егер өтініш беретін адамдар болса, Некрасов көшесі 57-ші үйге Ақтөбе қалалық ветеринарлық станциясына жолауына болады. Келісімшартқа отырамыз. Ол өзінің келісімшартта жаңағы көрсетілген показательдері бар. Қанша ит, мысалы, көп атса, көп алады. 2500-ден 3000-ға дейін иттің басына төленеді. Қаңғыбас иттер мәселесі қала тұрғындарын да алаңдатып отыр. Әсіресе саяжайларда бұралқы иттер көп. Мектептен кеш қайтатын балаларымыз үшін иттер қауіпті дейді. Итте много. Ит толып отыр. Қастарымызды өткенде тістеп аламын деп қорқамыз. Иә. Шындық керек, өлтірген дұрыс. Көшедегі итті ату керек. Ол адам қауіп алса да, ол жақсы емес адамға. Көшеде толып жүреді иттер деген, қорқасың да иттен. Көргенде көзің қорқамайды, итті көрсем астан қашам. Жақында сабаққа барғанда балам айтады, мен қорқып ана жерден өтуге кірдім. Таки үлкен-үлкен иттер жүр дейді. Атып атқан итті көрген жоқ мен. Ит жетеді енді көп. Балдарымыз бар школға баратын. Барып алдынан күтіп аламыз, сол иттен қорқа. Ережеге сай әрбір иттің өз төл құжаты болуы міндетті. Ал ит иелері көп жағдайда бұл талапты орындамайды. Иттерін әсіресе түн мезгілінде бос қоя береді. Әрі үй жануарларына уақытылы екпе жасау қажет. Өкінішке қарай бұл талапта назардан тыс қалып жатыр дейді мамандар. Сондықтан тұрғындарды сақ болуға шақырады. Қалалық бюджеттен ит аулауға жыл сайын 15-16 миллион теңге бөлінеді. Қаржы жеткілікті, алайда ит аулаушылар аз. Жаслан Молдағұл, Нұрбек Отаров, Қазақстан, Ақтөбе. Үкіметте мерекелердегі демалыс күндерін белгілеу туралы өкімге қол қойылды. Осыған байланысты қазақстандықтардың көкейінде наурыз айында қанша күн демаламыз деген сұрақ туды. Күнтізбеге сәйкес қазақстандықтар наурыз мейрамына байланысты жексенбі 19-шы наурызды қоса есептегенде 5 күн демалатын болды. Үкімге сәйкес 18-шы наурызға келетін сенбі биыл жұмыс күні болып есептеледі. Одан кейінгі 19-шы наурыз жексенбіден 24-шы наурыз жұмаға дейінгі 5 күн демалыс жарияланады. Айта кету керек, демалыс күндерін жылжыту Қазақстан Республикасы Еңбек кодексінің 85-ші бабы 3-ші пунктіне сәйкес жасалды. Бұл жұмыс уақытын тиімді пайдалануға да ыңғайлы. Шымбұлақ тау шаңғы кешенде универсиада алдындағы сынақтық жарыстар басталды. Тау шаңғысы мен фристайл бәсекесі бойынша Қазақстан кубогы үшін жарыс өтуде. Онда еліміздің әр аймағынан жиналған ең үздік спортшылар бақ сынап жатыр. Арасында алдағы жарыста ел намысын қорғайтын студенттеріміз де бар. Айта кетейік, дүниежүзілік жарыста тау шаңғысы бойынша әлемнің 56 мемлекетінен 200-ден астам спортшы сынға түседі. Ал ел намысын 5 жігіт және 2 қыз қорғамақ. Олар Австрия, Италия, Германия сияқты тау шаңғысының үздіктерімен жарысады. Мы уже здесь около месяца на Шымбұлаққа готовимся. Біздің Шымбұлаққа келгенімізге бір айға жуықтады. Күніне екі реттен дайындық жасап жатырмыз. Өз елімізде өтетін жарыста барлығымыз жақсы өнер көрсетуге тырысамыз. Бастысы сәттілік жолдас болса дейміз. Қымбатты көрермен, біздің жаңалықтарымызды kastarka.kz және aktobetova.kz сайтымен әлеуметтік желідегі парақшаларымыздан да оқи жүріңіздер. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осында, эфирде келесі жүздескенше.